Қазір сіз эфирдесіз топтамасынан бірде мақтау естісе, көбінесе халықтың сынына ұшырап, күлкіге қалатын полиция қызметкерлері туралы көретін боласыздар. Бұл Шымкенттік жүргізуші полицейді шырылдатып, әбден қорқытыпты. Ал павлодарлық полицейлер болса, заң бұзушыны көліктің артына қой сияқты бұрқ еткізді. Осындай қызметкерлер депутаттардың да жынына тиген сияқты. Бәрі тығылып алып, бұрышта, анау бұрышта, мынау бұрышта тұрып, автокөлікті тексереді. Сөйтіп жүргізушілердің қанын ішкен полицейден былайша кек алыныпты. Сеніп қалмаңыз, бұлардың бәрі актерлар. Жол үстінде пара алып ұсталған қызметкер қашып кетпек болады. Біраздан кейін ұсталып қалды ақыры. Мұнда да оқушыларды қуған полицей ешбіріне жете алмай қойды. Все попадали, смотри, втроем. Обалдеть. Оған шұғыл түрде спортпен айналысу керек шығар. Мысалы, Нью-Йорктың полицейлері көшенің қақ ортасында жұрттың көзінше жаттыға береді. Дайындалмаса дәл осылай қателесе дәрине. Бұл бейнежазбаны көрермендер қатты сынаған болатын. Ал қараңыздар, көрші Қытай елінің сақшылары сап түзеп келеді. Полицейлер жұмыс істеп жүріп, биді де қатырады. Ал бидің басы курсант кезден басталатынын білесіз бе? Аяқты рөлге асып тастап, ұйқыны да ренжітпейтін полицейлер бар. Экспо жақындап қалғандықтан сақшылар аз ұйықтап, ағылшынша үйрену керек шығар. Әйтпесе қиын болады. It's a rent car. We are foreigners. Do you speak English? Stop. Жүргізушілер полицейлерден қашса, министр журналистерден қашады. Министрдің уақыты. Әрине, бес саусақ бірде емес. Міне, құрметке лайық қызметкер. Осымен тәмәм.